Семейлік өлкетанушылар тағы бір сенсацияны жария қылды. Шахар маңынан табылған адам сүйегі мен оған тиесілі заттар бірнеше мың жылды құпияны бүгіп жатуы мүмкін. Мұқыр аңшысы деп ат қойылған бұл жәдігер ерте қола дәуірінікі болуы да мүмкін деген жорамал айтылуда. Құнды заттарды приіртішіе өлкетанушылар қоғамының мүшелері мамыр айының соңында Мұқыр өзенінің бойына тапқан. Болжам бойынша аңшы көктем айларында жардан құлап мерт болған. Адам сүйектерімен қоса жылқының да қаңқасы табылған. Әзірге сүйек жатқан жер уақытша келесі жылға дейін қайта көмілген. Бұл адам ол ғұн сармат заманы кіде, түркі заманы кіде, немесе Монголдан кейінгі заман кіде болуы мүмкін. Оны анықтау, онда ол алдағы зерттеулердің жұмысы. Мұқыр аңшысы деген атауды қабылдап тұрмыз. Өзі ғылымда солай, бір ат берілгені жақсы. Ескерткіштер өте көп, қайсысын тістер жатап жатадыр бе. 10-шы, 20-шы деген сияқты. Одан да осындай нақты ат. Қайткенмен де бұл табылмалар біздің өлкеміздің тарихына өте қатысы мүмкін.